Шымкент қаласы бойынша діни ахуал қазір тұрақты. Біз Шымкентте біз 4 аудан бар. 4 аудан: Абай, Әл-Фараби, Еңбеші и Қаратау аудандар бар. Әр ауданда діни ахуал бірдей емес. Бізде қала бойынша 11 конфессия тіркелгені бар. 119 нысандары бар. Олардың ішінде 88 мешет болса, 31 басқа дін белгілерінің шіркеулері бар. Мынау жусан елі қайтарылған әйелдермен біз қазір Шымкент қаласы бойынша 19 әйел. Біз 2019-дан бастап олармен теология жағынан, психология жағынан оларды көмек көрсеттік, жұмыс жасадық олармен. Деструктив жағынан бізде қазір келген келешектерде біздің қазір қауіпі жоқ. Біз олардың жұмыс жасадық. Бізде қазір 19 әйелдердің 10 әйел өздері жекеменшік жұмыс бутикті ашты, өздерінің цех ашты, солар бөлісіп олар жұмыс істеп жатыр. Бізде 99% өзі бейімделген қыздар. Ол тек қана жұмыспен біз оны тоқтамаймыз. Радикалдармен бізде ақ ниет дейтін солар жұмыс жасайды. Біз тек қана деструктив діни ағымшылармен, матхалиттермен солармен жұмыс жасаймыз. Өткен жылды біз 270 адамды біз бейімделдік. Имамдардың бізде жалпы үгіт насихат тобы бар, 21 адам сұрақта бар ішінде. Соларындай ең білім жағынан жақсы білетін, солардың тағыдандай шетелде оқыған, соларды пайдаланып бірлесіп жұмыс жасап жатырмыз.